Сәлеметсіз бе құрметті оқушылар, бұл қарапайым математика және сіздермен бірге Мейірбек Жоламан. Бүгін біз номер 8-ші сабағымызды бастаймыз. 100 көлеміндегі сандарды разрядтан аттамай ауызша қосу және азайту. Сен 100 көлеміндегі сандарды разрядтан аттамай ауызша қосуды және азайтуды үйренесің. Бірінші есеп, анұсқасы. Қосу мен азайтудың қалай орындалғанын түсіндір, қорытынды жаса. 30 қосылған 7, 30 деген ол 3 ондық болады, оған 7 бірлікті қосамыз, ол 37-ге тең болады. 37 азайтылған 7. 37 дегенде 30 және 7 деп жазамыз. Одан кейін 7-ден 7 азайтқанда 0 шығады, 30 қалады. Жауап 30-ға тең. 37 азайтылған 30. 37-ні 30 және 37 деп жазамыз. 30-дан 30 азайтқан кезде 0 болады, оған 7 қосқанда 7 шығады. Әнұсқасы. Қосу мен азайтуды түсіндіре отырып шығар. 50 қосылған 6, 5 ондық, ол бізде 6 бірлік болады, 56-ға тең. 90 қосылған 3. 9 ондық 3 бірлік 93-ке тең. 79 азайтылған 9. 79 деген ол 70 пен 9 деп жазамыз. 9-дан 9 айтқанда 0 шығады. 70-ке 0 қосқанда 70 болады. 97 азайтылған 90. 97-ні 97-ден 7 деп жазамыз. 90-дан 90 айтқанда 0 шығады. Оған 7 қосқанда 7 болады. Екінші деп кестелерді толтыр. 28-ден 20 азайтамыз. 8-ге тең болады. 30-ға 5 қосамыз. 35 болады. 99-дан 9 айтқан кезде 90 шығады. Келесі азайғыш және азайтқыш берілген. 56-дан 6 азайтамыз, 50-ге тең болады. 83-тен 80 азайтқанда 3 шығады. 70-ге 2 қосамыз, керісінше сонда 72-ге шығады бізде. Азайғыш шығып тұр. Үшінші есеп, теңдеулер құр, оларды шеш. Белгісіз сан мен 2-нің қосындысы 32-ге тең. X қосылған 2 тең болады 32. X табу үшін 32-ден 2 азайтамыз, ол 30-ға тең болады. X сомына 30-ды қоямыз, тексерген кезде 2 жағы тең. X азайтылған 70 тең болады 3 деді. 70 саны белгісіз саннан 3-ке кем. 70 саны белгісіз саннан 3-ке кем. Олай болса, ол қандай сан? Ол бізде 73 шығу керек. X табу үшін 70-ке 3 қосамыз, 73 болады. X-ны орнына қойып тексереміз. 2 жағы тең. Б нұсқасы. Белгісіз сан 56-дан 6-ға кем. Бізде белгісіз санымыз X, ол 56-дан кем деп тұр. Қаншаға кем болып тұр? 6-ға кем болып тұр. X табу үшін 56-дан 6 айтамыз, ол 50-ге тең болады. X соны 50-ді қоямыз, тексереміз, 2 жағы тең болады. Төртінші деп, теңдік тура болатында етіп жақшалар қой. 1-ге 2 қосқанда 3 болады, 4-тен 3 азайтқанда 1 шығады. 3-тен 2 алғанда 1 болады, 6-тан 1 алғанда 5 болады. 5-ке 1 қосқанда 6, 8-ден 6 алғанда 2 шығады. Бесінші деп, есепті шығар. Айжан 15 мысал, ал Әсел одан 5 мысал кем шығарды. Әсел неше мысал шығарды? Әселдің қанша шығарғаны белгісіз, бірақ 5-ке кем дейді. Кем десе азайтамыз, 15-тен 5 алғанда 10 шығады. Жауабы Әсел 10 мысал шығарды. Алтыншы деп, тура теңдік шығатындай етіп, мына бос шаршы бар, соның орнына тиісті санды қой дейді. Мына жерде бос шаршының орнына 60 санын қоямыз, 10-ға 60 қосқанда 70 шығады. Келесі 40-ға 60 қосқанда 100 болады, 30-ға 70 қосқанда 100, 20-ға қосқанда 60, 80-ге тең болады. Жетінші деп, өрнектер құр және олардың мәнін тап. 40 пен 8-дің қосындысынан 40-ты азайту дейді. Қазір біз оны өзгертейік. Біз мына жерде 40-ты азайтамыз. Бізде қараңыздар. 40 пен 8-дің қосындысын жаздық. Одан кейін одан 40-ты азайтамыз дейді. 40-қа 8 қосқанда 48, одан 40 азайтқанда 8 шығады. Келесі 30-ға 56 пен 50 сандарының айырмасын қосу. 56-дан 50 азайтамыз, 6 шығады. Одан кейін 30-ға 6 қосқанда 36-ға тең болады. 65 пен 5-тің айырмасына 10-ды қосу. 65-тен 5 азайтамыз, 60 болады. Оған 10 қосқан 70 шығады. 20 мен 60 сандарының қосындысына 9-ды қосу. 20-ға 60 қосқан 80 болады. Оған 9 қосқанда 89 шығады. 8-ші деп, жасырынған сандарды анықта және оқы. Мысалы, біріншісінде мына жерде О, Ы, З, Т әріптер берілген, ол 30 деген сөз. Келесі Ы, Қ, Қ, Р, Ы 40 сөзі. Және С, А, Ы, П, Л 60 сөзі. Плюс және минус таңбаларын чех математигі Ян Видман енгізген. Осымен құрметті оқушылар, біздер бүгінгі сабағымызды аяқтаймыз. Сіздермен бірге болған Мейірбек Жоламан. Келесі сабақта кездескенше.